Илон Маск айға адамзатты қоныстандырам дейді. Миллиондық тұрғыны бар тағы бір планета пайда болса, ондағы тіршілік қандай болмақ? Тегін сұранып тұрған фантастикалық фильмге немесе шығармаға идея. Бірақ қазақ әдебиетінде дәл осы ғылыми фантастика неге кенжелеу дамыған? Қазақ әдебиетіндегі фантастика жанрын фольклорымыздан тарқатсақ болады. Атса оқ, шапса қылыш өтпейтін тұлпарлар, алып алтын самұрық, пістесе пісе қалатын сиқырлық қазан, таусоғар мен көл таусар, бәрі халықтың қиялынан туған фантастика емес пе? Тіпті сол ғажайыптардың кейбірі бүгінде шындыққа айналып ғылыми жетістіктер арқылы көрініс тапты. Хош, қазіргі қазақ әдебиетіндегі фантастика жанрының халі қалай деген сұраққа тоқталайық. Өзіміз балаларымыз оқитын қиялға жай ертегілер осы фантастиканың негізгі тағаны. Ал енді қазіргі заманға сай ол технология мен әртүрлі нәрсемен ол өзгереді. Бізде енді қазақта ол Саттар Ерубаевты айтуға болады, Медеу Сәрсекеев, бұған түбегейлі баратын жазушылар аз, өте қиын жанр. Адамның ерекшелігі қиялдауымен. Сондықтан фантастикалық жанр ол осындай адамды қиялға жетелеуімен ерекше. Бақыт Қадыр қазіргі қазақ әдебиетінің ғылыми фантастика жанрында қалам тербеп жүрген жас жазушыларының бірі. Айтуынша осы жанр қашанда ғылыми жетістіктердің бастамасы дейді. Я, кезінде космос, космонавт деген түсініктер адам ғарышқа ұшқаннан бұрын ғылыми фантаст жазушылардың қиялымен қағаз бетіне түскенді. Қазірде идея көп, тек бұл жанрдың қолдаушылары аз дейді жазушы. Фантастикалық шығармаларға Қазақстанда қызығушылық аз, футурологияға қызығатын адамдар аз. Мысалы, болашақта қандай бізде технологиялар болады, соған қандай жетістіктер болады деген сияқты қызығатын адамдар аз болу керек. Сіз алда 100 жылдықта адамзат қандай қиындыққа тап болуы мүмкін, өркениет қайда барады, қандай жетістіктерге жетеміз, бізді алда не күтіп тұр дегенде, сіз соған нақты үлкен диагноз қоя алатын болсаңыз, сонда ойланбай осы жанрға баруға болады. Ғарышкерлердің көбі өздерін шексіз кеңістікке ынтық еткен фантастикалық шығармалар мен фильмдер деп жатады. Ендеше Қазақтан ғылым жұлдызы туу үшін жазушыларымыз Аватар мен Гарри Поттерді жазалама. Әдебиеттегі әсерлі жанрдың жағдайын қалай жақсартуға болады? Жоғарыда айтқандай, қазіргі ғылымның жетістігі кешегі қиялға жайып шығармалардың жемісі. Ендеше фантастиканы бүгін мен болашақтың алдындағы жауапкершілікті арқалаған жанр деуге болады.